Сәлеметсіздер ме? Сіздермен аяулым. Бүгінгі видеомызда қазіргі Инстаграмда хит болып жатқан шапкалардың бірі құлағы бар шапка, чепчикті тоқып үйренетін боламыз. Бұл шапканы жақыннан қарайтын болсақ, мен шапканың шетіне осындай кулиска тоқыдым. Одан кейін шапканың өзін резинкамен және осындай құлағы тоқылды. Одан кейін шнур тоқып, осы кулискадан өткіздім. Шапкамыз сонда осындай болып шықты. Егер де сіздерге ұнап жатса, онда менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Ары қарай тоқуымызды бастайық. Қажетті материалдарға келетін болсақ, пухнорки жібі менде 50 грамда 350 метр, түстің номері 55. Мен осы 4 қабаттап тоқитын боламын. Яғни негізгі жіптен 4 қабаттап және 2 мына қосымша жіптен аламын. Біз менде 4,5 миллиметрлік, маған осындай жіптен 2 орам қажет болады. Тоқыманы бастамас бұрын білесіздер, ең алдымен үлгі тоқып аламыз. Менің үлгім 10 сантиметрде 20 ілмек, яғни 1 сантиметрде 2 ілмектен айналды. Мен тоқитын бас өлшем 54 сантиметр. Енді есептеп жүргізіп аламыз. Білесіздер, чепчик адамның бетінің айналасында тұрады, сондықтан бізге сол бет айналасындағы өлшем қажет. Оны мен Б деп белгілеп қойдым, міне көріп тұрғандарыңыздай. Осы Б-ны формула арқылы анықтайтын боламыз. Формула менде 1,5 көбейтілген бас өлшемді 2-ге бөлгенде және қосылған 6. Енді осыған әркім өз мәнін қояды. Мен өз мәнімді қойғанда 1,5 көбейтілген 27 менде 54 сантиметрді 2-ге бөлгенде шықты, қосылған 6. Сонда менде 46,5 сантиметр шықты. Осы 46,5 сантиметрді мен өзімнің тығыздығыма көбейтемін, яғни 2-ге. Сонда менде 93 ілмек шығады. Осы 93 ілмекті өзгертпеймен аламын, себебі бізде резинка болады. Резинканы мына жағынан оң ілмектен бастап, ең соңында оң ілмектен аяқталу керек. Сол себепті бізге тақ санын теру қажет. Олай болса, өзімізге қажетті ілмектер санын теріп, тоқуды бастайық. Міндетті түрде тақ санын теруіміз қажет. Кулисканы тоқу үшін бізге қосымша жіп және ілгекпіз қажет болады. Ілгекпіз менде 4,5 миллиметр. Енді осы өзімізге қажетті ілмектер санын тереміз. Менде негізгі теретін ілмектер саны 93, бірақ та мен ілгекпізбен 100-ге жуық ілмекті теріп алатын боламын. Осылай енді ілмектерді теріп шығамыз. Ілмектерді ілгекпізбен терген кезде бостау етіп теру қажет, себебі біз одан кейін өзімізге қажетті ілмектерді терген кезде қиынырақ болмайтындай. Осылай ілмектерді теріп шығамыз. Міне мен қажетті ілмектер санын тердім. Менде ол шамамен 100-ге жуық болды. Енді қараңыздар, мынау бізде алдыңғы жағы, міне өрімдері бар. Бізге осының артқы жағы қажет болады. Міне артқы жағында мынандай шығып тұрған ілмектер арқылы біз қазір өзімізге ілмектерді тереміз. Бізімізбен жіпті алдық, енді ілмектерді теруді бастаймыз. Ілмекті ең ұшынан емес, осылай 1-2 ілмек қалдырып, мен теретін боламын. Міне, артқы жағынан осыны, әрбір осындай ілмектерден өздері көрініп тұр, сол ілмектер арқылы қажетті ілмектер санын тереміз. Мынау бізде сырты, яғни оң жағы өрімдері бар. Оның артында міне біздің ілмектер көрініп тұр. Осы әрбірінен теріп шығамыз. Егер де бізбен терген ыңғайсыз болса, онда ілгек бізбен терсеңіздер де болады. Міне, бірінші ілмегіміз терілді. Осылай біз әрбір ілмекті алып отырамыз. Санап өзімізге қажетті ілмектер санын тереміз. Менде ол 93 ілмек. Олай болса, әркім өзінің есептеген ілмектер санын теріп шықсын. Міне мен қажетті ілмектер санын теріп алдым. Енді тоқуымызды бастаймыз. Менде міне қараңыздар, мынау менде теріс жағы, яғни қазір мен теріс ілмектерді тоқитын боламын.
шеткі ілмекті тоқымай аламыз. Одан кейінгі ілмектерді теріс ілмек етіп тоқитын боламыз. Яғни оң жағында оң ілмектер, теріс жағында теріс ілмектер тоқимыз. Осылай қатарды соңына дейін теріс ілмектермен тоқып шығамыз. Бірінші қатарды аяқтадық, енді екінші қатарды тоқимыз. Екінші қатарда біз оң ілмектермен тоқитын боламыз, яғни бұл оң жағы. Міне, шеткі ілмекті аламыз, одан кейінгі ілмектердің барлығын қатардың соңына дейін оң ілмектермен тоқимыз. Осылай өзімізге қажетті сантиметрге дейін тоқимыз. Мен шамамен 3 сантиметр тоқимын. Бүктеген кезде 1,5 сантиметр болатындай. Егер сіздерге жалпағырақ керек болса, онда 4 сантиметр, 3,5 сантиметр тоқысаңыздар болады. Міне мен өзіме қажетті 3 сантиметрді тоқыдым. Ол менде қатар бойынша 9 қатар болды. Енді бізге мына қосымша жіпті шешіп алу керек. Ол үшін қараймыз, қай жағынан ыңғайлы, сол жағынан бастап шешеміз. Егер де бір жағы шешіледі, бір жағы міне. Көрдіңіздер, мына жағы, яғни біздің аяқтаған жағымыз шешіледі екен. Осы енді біз мынандай тағы да бір бізді аламыз. Содан кейін ақырындап шешіп бастаймыз. Міне, бұлай ілмектерді енді іліп алу керек. Осылай әрбір ілмектерді не өзі көрініп тұр мына жерде. Мен бұлай іліп аламда, одан барып шешем. Өйткені кейбір кезде ілмектер шығып кетуі мүмкін. Сол үшін осылай бүкіл ілмекті теріп шығамыз. Және мына жақтағы терген ілмектер саны мына жақтағы ілмектер санымен бірдей болуы. Яғни біз мына жағына 93 ілмек терген болсақ, мына жағында да 93 ілмек болуы қажет. Осылай жоғалтып алмай бүкіл ілмектерді екінші бізге теріп шығамыз. Міне мен барлық ілмектерді теріп алдым. Енді бізге екеуін бір-біріне осылай беттестіріп, екі ілмекті бірге тоқитын боламыз. Яғни екі бізден алып отырамыз бір-бір ілмектен, соны бір ілмек етіп тоқитын боламыз. Ары қарай тоқуды былай жүргіземіз. Бірінші бізден бірінші ілмекті аламыз. Одан кейін екінші бізге барамыз да, екінші ілмектегі бірінші бізді ілмекті аламыз. Осы екі ілмектің ортасынан біздің жұмыс жіпімізді өткіземіз. Яғни біз екі ілмектен бір ілмек жасап тоқыдық. Ары қарай қалған ілмектердің барлығында осылай қайталайтын боламыз. Енді екінші ілмекті де осылай аламыз. Одан кейін екінші біздегі ілмекті алып, екі ілмектен жұмыс жіпті өткіземіз. Міне тоққанда осылай болып шығады. Артқы жағында осындай бір жол теріс ілмек болады. Ал алдыңғы жағында кәдімгі оң ілмектер. Осылай енді бүкіл ілмектерді соңына дейін тоқып шығамыз. Міне біздің кулис тоқылды. Мынау бізде ішкі жағы, мынау сыртқы жағы. Енді бізге ары қарай резинканы тоқу керек. Яғни жаңа кулисканы тоққанда біз оң жағынан тоқып келгендіктен, енді резинканы теріс жағынан тоқитын боламыз. Ары қарай резинканы тоқимыз. Резинка тоқуды барлықтарыңыз білесіздер. Мен қазір теріс жағында тұрғандықтан, оң жағында бірінші ілмек оң болу керек. Сол үшін қазір бірінші ілмекті теріс ілмек етіп тоқитын боламын. Міне, теріс ілмек етіп тоқыдым. Ол екінші жағында, оң жағында бізде оң ілмек болады. Міне. Ары қарай резинкамызды жалғастыра береміз, яғни бір оң, бір теріс ілмектермен. Яғни қазір ең соңында біздегі ілмекте теріс ілмек болып аяқталуы қажет. Міне біз соңына келдік. Соңындағы ілмекті теріс ілмек етіп тоқимыз. Одан кейін шеткі ілмекті де теріс ілмек етіп
тоқитын боламыз. Ары қарай осы резинканы бірде-бір резинканы тоқи береміз. Мен өзіме қажетті өлшемге 8 см тоқимын. Егер де сіздерде өлшемдеріңіз менікінен үлкен болса, онда 8,5, не болмаса 9 см тоқыңыздар. Егер кішкентай өлшем болса, мен сияқты, не болса менікінен біраз кішкентай, онда 8 см тоқсаңыздар жеткілікті. Міне мен 8 см тоқыдым. Ол менде 18 қатар болды. Енді ары қарай бізге құлағын қалыптастыру қажет. Ол үшін бізге мына ілмектерді 3-ке бөлуіміз керек. Мен мына суретті алайын. Қараңыздар. Мынандай 3 бөлікке бөлуіміз керек. Яғни мына арада бізде құлақтар қалыптасады. Ол үшін біз 3-ке бөлгенде мына ортаңғы бөлігіне 30% аламыз. Яғни жіптің, жалпы бүкіл жіптің 30% ортасына аламыз. Менде 93 ілмек қазір, соны 30% менде 27 ілмектен. Яғни менде мұнда 27 ілмек болады. 27 алған себебім, өйткені бізде қазір былай болу керек, мұнда оң ілмектен басталады да, одан оң ілмектен аяқталуы қажет. Сонда бізде құлағымыз қалыптасқанда әдемі болады. 27 ілмекті мен ортаға аламын, ал мына екі жақ шетіне 33 ілмектен алатын боламын. Сонда менде 93 ілмегім шығады. Яғни сіздерде өздеріңіздің ілмектеріңіздің 30%-ын ортаға аласыздар. Ол жердегі ілмектер саны тақ болу керек. Яғни бізде оң ілмектен басталып, резинка оң ілмектен мына жерде аяқталатындай. Одан кейін екі жағын тең бөлетін боласыздар. Негізі мұнда 30, мына жағында, екі жағында 35%-дан айналуы қажет. Олай болса, ары қарай кірісейік тоқуымызға. Мен қазір мұнда 33 ілмекті санап аламын да, одан ортасындағы 27 ілмекті бөліп жеке алатын боламын. Міне мен ілмектерді бөліп алдым, яғни мына жағында 33, мына жағында 33, ортасында 27 ілмек. Сосын мұнда қараңыздар, 27 ілмек менде мұнда оң ілмектен басталады. Міне мына жағында оң ілмектен аяқталады. Сіздерде де дәл солай болу керек. Мен оны ең басында мұнда тоқуды, яғни резинканы бастар кезде санап алдым, себебі егер де мен басында ойладым мұнда теріс ілмектен бастаймын да, онда теріс ілмектен бастасам, мына жерде менде келмей қалады. Сол үшін мен мұнда оң ілмектен бастадым, аяғы оң ілмектен аяқталды. Соны да ең басында резинканы бастаған кезде есептеп алсаңыздар болады. Енді бізге құлақты қалыптастыру керек. Ол үшін қазір мен осы өрнегімізбен маркерге дейін тоқимын. Міне мен маркерге келдім. Енді осы арадан ортасындағы ілмекте біз ілмек қосатын боламыз. Яғни бізде құлақты қалыптастыру үшін бізге осылай ілмек ілу керек. Ілмекті бұлай ілеміз. Қараңыздар, осылай ілеміз де, оны оң. Мұнда сосын нені қараңыздар, менде міне мұнда теріс ілмекпен аяқталды. Яғни мен мынаны оң ілмек етіп тоқитын боламын. Оң ілмек етіп тоқыдым. Мынау бізде ортаңғы ілмек болады. Оны біз бұлай тоқымай алатын боламыз, жіп жұмыстың артында. Одан кейін негізі осы ілмекті тағы бір маркермен белгілеп қойсақ та болады. Міне, тағы бір маркермен бұлай белгілеп қойсақ болады. Одан кейін келесі маркерден кейін, яғни мына ортадағы ілмектен кейін тағы бір ілмек қосамыз. Оны мына тағы да осы ортаңғы ілмектен алатын боламыз. Енді қараймыз, мына жағында да теріс ілмек тұр, яғни мына ілмекті мен оң ілмек етіп тоқитын боламын. Ол кезде осылай артқы қабырғасынан тоқимыз. Міне, біз ілмек қостық екі жағына да. Енді ары қарай өрнек бойынша
келесі маркерге дейін тоқитын боламыз. Екінші маркерге. Яғни екінші маркерге мына ілмек, мына бізде ортаңғы ілмек болады, сонда мына араға дейін тоқитын боламыз. Осы ілмекке дейін. Міне мен маркердің алдындағы ілмекке жеттім. Тағы да мына жерге маркермен белгілеп қояйық. Енді осы ортасындағы ілмекті аламыз да бұлай бізге ілеміз. Оны тағы да мұнда бізде теріс ілмек болғандықтан, оны біз оң ілмек етіп тоқитын боламыз. Ортасындағы ілмекті, яғни тоқымай аламыз. Осылай маркерді. Енді мына жерге тағы да келесі ілмекті қосуымыз қажет. Ол үшін бағанағыдай ортасындағы жіпті алып осылай ілеміз. Енді артқы қабырғасынан алып оң ілмек етіп тоқитын боламыз. Міне. Осылай оң ілмек етіп тоқыдық. Ары қарай өрнек бойынша соңына дейін тоқып шығамыз қатарды. Қатарды соңына дейін тоқыдық. Екінші жағына ауысамыз да өрнек бойынша барлығын тоқимыз. Яғни қазір маркерге дейін тағы да өрнек бойынша өз беттеріңізбен тоқыңыздар. Сосын осыған алдында қосқан ілмектерді және ортасындағы ілмекті қалай тоқуды көрсетемін. Міне маркердің алдына келдік. Міне оң ілмек, қосқан ілмегімізді теріс ілмек етіп тоқимыз. Одан кейін мына ортасындағы ілмегімізді осы артқы қатарда, яғни теріс жағында теріс ілмек етіп тоқитын боламыз. Ары қарай мұнда қосылған ілмекті де өз өрнек бойынша тоқимыз. Яғни мұнда теріс ілмек етіп, мұнда ары қарай өрнек бойынша жалғастыра береміз. Дәл осылай мына екінші маркерге келген кезде тоқимыз, сосын осы қатарды аяқтаймыз. Одан келесі қатарда жолығамыз. Біз маркерге дейін жеттік. Енді тағы да бір ілмекті қосамыз. Осылай ортаңғы ілмектен аламыз да біз ілмекті қосамыз. Бұл жолы бізде мұнда осының алдында оң ілмек тоқысақ, қазір біз теріс ілмек етіп тоқитын боламыз. Себебі бізде өрнек мұнда бұзылмау керек, яғни бір оң, бір теріс ілмек болу керек. Ары қарай біз мына ілмекті тоқымай аламыз. Жіп жұмыстың артында маркерді өткіземіз. Келесі ілмекті қосамыз. Бұл жерде де оң ілмек, мына ілмекті біз теріс ілмек етіп тоқимыз. Осылай ыңғайлы етіп іліп алыңыздар. Енді қазір міне теріс ілмек етіп осылай айқастырып тоқимыз. Ары қарай өрнек бойынша келесі маркерге дейін тоқып шығамыз. Екінші маркерге де жеттік. Дәл осының алдында жасағандай біз ілмекті айқастырып, яғни теріс ілмек етіп тоқимыз. Одан маркерді аламыз. Мына ілмекті тоқымай аламыз. Жіп жұмыстың артында екінші маркер. Одан кейін келесі ілмекті қосамыз. Келесі ілмекті де біз теріс ілмек етіп тоқимыз. Осылай теріс ілмек етіп тоқимыз. Ары қарай өрнек бойынша қатарды соңында дейін тоқып шығамыз. Одан кейін артқы жағына келген кезде осының алдында жасағандай ілмектердің барлығын өрнек бойынша тоқимыз. Енді қараңыздар, біз екі жағынан екі ілмектен қостық. Міне оң жағында. Мына ортасындағы ілмек, міне екі жағында
2 ілмек. Енді осылай мен мына жағынан 8 ілмек, мына жағынан 8 ілмек қосамын. Яғни мына екінші маркерде де солай. Екі жағынан да барлығынан 8 ілмектен қосатын боламыз. Ары қарай мен көрсетпей қояйын, түсінікті деп ойлаймын. Жаңа оң ілмекті қалай қосуды, теріс ілмекті қалай қосуды мен сіздерге көрсеттім. Енді осылай біз қажетті ілмектер санын қосып болғаннан кейін сіздермен қайта жолығатын боламыз. Егер де сіздерде үлкен өлшем болса, онда 9 немесе 10 ілмек қоссаңыздар болады. Ал егер кішкентай осындай өлшем болса, онда осы 8 ілмектен қоссаңыздар жеткілікті. Онда әркім өз бетімен осы ілмектерді қосады, содан кейін мен сіздермен қайта жолығатын боламын. Міне бізде ілмектерді қосылғаннан осындай болып шықты. Мен мұнда осының алдында айтқандай, мұн жағынан 8 ілмек, мұн жағынан 8 ілмек қостым. Яғни жалпы 32 ілмек қосылды. Енді біз барлық ілмектерді қосқаннан кейін, енді бізге қайтадан осы ілмектерді қысқарту керек. Яғни бізге құлақтың қалыптасуы үшін осы ілмектерді қайтадан қысқартатын боламыз. Қазір сол қысқартуға кірісейік. Ол үшін мұнда қосқан ілмектерден кейін, яғни міне менде көрініп тұр, осылай мына жерге былай маркер іліп қою қажет. Сосын осы ілмектерді қысқартатын боламыз. Олай болса қазір мен мұнда маркер іліп қоямын, сосын сіздермен қайта жолығатын боламын. Міне мен маркерлерді белгілеп іліп қойдым. Енді қазір біз осы ілмектерді тоқитын боламыз. Ол үшін бізге мына ортаңғы ілмектің екі жағындағы ілмектерді қысқартып отырамыз. Олай болса қазір мен мына маркерге дейін, яғни ортаңғы ілмекке қарай тоқитын боламын. Міне мен маркерге жеттім. Біз ортаңғы ілмекке қарай тоқимыз қазір. Міне бізде ортаңғы ілмекке келді. Егер шатасамын десеңіздер, ортаңғы ілмекті екі жағына маркер іліп қойсаңыздар да болады. Енді ортаңғы ілмекті тоқимыз. Қазір одан кейін, маркерден кейінгі ілмекті тоқимыз. Енді бізге қысқарту жасаған кезде мына ортаңғы ілмегіміз артқы жағында да осылай ерекше ортасында тұру керек. Сол үшін біз қазір мына ілмекті алдыға шығаратын боламыз. Ол үшін міне бұлай алып аламыз да екі ілмектің орнын айырбастаймыз. Сосын мына жаңағы ілмекті одан кейін ілетін боламыз. Енді екінші жағына, теріс жағына айналамыз. Теріс жағына айналғаннан кейін мына ілмекті мына жаққа қарай ілеміз барлық ілмектерді. Енді бізге осының алдында ілмектерді қосқан кезде бір қатарда, яғни екі жағынан, ортаңғы ілмектің екі жағынан бір ілмектен қосқан боламыз. Ал енді қазір қысқартқан кезде де дәл солай екі жағындағы ілмектерді қысқартатын боламыз. Енді міне мына біздің 3 ілмекті бірге тоқимыз. Осылай 3 ілмекті бірге аламыз да теріс ілмек етіп тоқимыз. Міне. Енді қайтадан оң жағына айналамыз. Міне біздің ортаңғы ілмегіміз алдына шықты. Ол ілмекті бұлай аламыз да одан кейін тағы бір ілмекті тоқимыз. Яғни біз өрнек бойынша тоқимыз. Тағы да орындарын айырбастаймыз. Екінші жағына айналамыз. Жаңағы екі ілмегімізді
екінші бізге өткіземіз. Енді осы жерден мына ілмекті қоса 3 ілмекті теріс ілмек етіп тоқимыз. Оң жағымызға қайта айланамыз да, мына ілмекті алып, одан келесі ілмекті тоқимыз. Тағы да екеуін орындарын айырбастаймыз. Екінші жағына, теріс жағына айналамыз. Екі ілмекті қайтарамыз. Үш ілмекті бірге тоқимыз. Міне, тоқып болғаннан кейін қараңыздар, бізде осылай бір ілмек қалу керек. Енді маркерлерді ала берсек болады. Ары қарай енді біз өрнек бойынша тоқимыз. Өрнек бойынша келесі маркерге дейін тоқып шығамыз. Маркерге жеттік. Өрнек бойынша тағы да ортаңғы ілмекке дейін тоқимыз. Енді дәл жаңа бірінші құлақты тоққан сияқты бұл жақта тура дәл сондай етіп тоқитын боламыз. Бұны қысқартып шығыңыздар, содан кейін біз сіздермен жолығып артқы жағындағы қысқартуларды жасайтын кезде жолығатын боламыз. Міне мен екінші құлақты да тоқып болдым. Енді ары қарай қатарды соңына дейін өрнек бойынша, яғни оң теріс ілмектермен тоқып шығамыз. Артқы жағын қалыптастыру үшін бізге ілмектерді бөліп алу керек. Ортасындағы 27 ілмекті мен жеке бөліп аламын, ол ортасы болып қалады. Одан кейін екі жақ шетіндегі менде 33 ілмектен 33 ілмекті екіге бөлемін. Сонда менде 16-17 ілмектен айналатын болады. Міне мен маркерлермен бөліп қойдым. Бөлген кезде менде мұнда 16, одан кейін 17, ортасында 27, одан кейін жақ шетінде 16-17 ілмектен айналды. Енді ары қарай біз бағана оң жағын тоқып келгенбіз. Енді теріс жағына ауысамыз да біз үшінші маркерге дейін тоқимыз. Яғни мына ілмектердің барлығын тоқып, мына маркерге бір ілмек қалғанға шейін тоқитын боламыз. Ол жағын өз беттеріңізбен тоқыңыздар. Өрнек бойынша үшінші маркерге бір ілмек қалғанға шейін тоқитын боламыз. Міне мен маркерге келдім, үшінші маркерге келдім. Енді қараңыздар. Бізде мынау ортаңғы ілмек. Сол ілмекті аламыз. Мына маркерді енді алып тастасақ болады. Енді осы оң ілмекпен, яғни ортаңғы ілмекпен, одан кейінгі ілмекті бірге теріс ілмек етіп тоқитын боламыз. Міне, осы арадан кері айналамыз. Кері айналдық. Мына жаңа тоққан ілмегімізді аламыз былай. Енді ары қарай
өрнек бойынша келесі мына маркерге дейін тоқитын боламыз. Бір ілмек қалғанға шейін. Міне мен ортада бір ілмек қалғанға шейін, маркерге дейін бір ілмек қалғанға шейін келдім. Енді маркерді ала берсек болады. Ол бізге енді қажет емес. Енді маркерден кейін екі ілмекті қосып оң ілмек етіп тоқитын боламыз бірге. Міне. Енді екінші жағына айналамыз. Жаңағы тоққан ілмегімізді аламыз да ары қарай өрнек бойынша жаңағы ілмекке дейін тоқитын боламыз. Яғни міне мына жердегі ілмекке дейін, ортаңғы ілмекке дейін тоқитын боламыз. Міне менде мына ортаңғы ілмек өзі мына жерде ортасынан көрініп тұр, үлкен болып тұрады. Соған келген кезде екеуін қосып тағы да бірге тоқитын боламыз. Бұл жағында теріс ілмек етіп тоқимыз. Екінші жағына айналамыз. Жаңағы осының алдында жасаған сияқты мына ілмекті аламыз да ары қарай келесі мына ілмекке дейін тоқитын боламыз. Міне ортаңғы ілмекке келдік. Енді осы ортаңғы ілмектен кейінгі ілмекті екеуін бірге бұл жағында оң ілмек етіп тоқимыз. Енді осылай мына жақтағы мына маркердегі дейінгі ілмектер біткенге шейін, мына жақтағы маркерге дейінгі ілмектер біткенге шейін осылай ортада қысқарту жасай береміз. Енді мына теріс жағына айналып тағы да жаңағы қайталаймыз. Қайталап осын жасай береміз. Онда осы маркердеге дейінгі ілмектер біткеннен кейін мен сіздермен қайта жолығатын боламын. Міне мен барлық ілмектерді қысқарттым. Міне жаңа ең соңғы оң ілмекті қысқартып, енді екінші жағына қарай тоқимыз. Яғни қазір бізге мына маркерге дейін тоқу қажет. Ол жерде де біз осының алдында жасап жатқан қысқартуды жасайтын боламыз. Сосын ары қарай енді бізге не істеу керегін мен сіздерге айтатын боламын. Мында бізде маркерге дейінгі ілмектердің барлығы аяқталды. Сол себепті біз мында маркерді алып тастаймыз да, енді маркерден кейінгі ілмектерді де қысқартуға кірісеміз. Міне осылай маркерден кейінгі бір ілмекті қысқарттық. Екінші жаққа ауысамыз. Оң жағына, яғни бірінші ілмекті осылай аламыз. Енді бізге мына ортаңғы, яғни артқы жағында біз осыған дейін мына жанын, яғни мына екі жағын ғана қысқартып келсек, енді бізге мына ортасындағы ілмектерді де қысқарту қажет болады. Міне осылай жаңағы ілмекті қысқартып алғаннан кейін осылай келдік. Одан кейін енді мына жерден бірден екі ілмекті қысқартатын боламыз. Ол үшін міне мына бізде теріс ілмек, оны екеуін бірге осылай алдыңғы қабырғасынан алып оң ілмек етіп тоқитын боламыз. Енді мына ортасындағы ілмектерді соңында 3 ілмек қалғанға шейін тоқимыз. Яғни мына маркерге дейін жерде былай 3 ілмек қалғанға шейін тоқитын боламыз. Міне менде маркерге дейін 3 ілмек қалды. Яғни мына бізде мына ортасынғы ілмек, одан кейін 2 ілмек қалды. Енді мында бізде ілмекті былай айландырамыз да оң ілмек етіп тоқитын боламыз. Осылай алдыңғы қабырғасынан. Одан кейін мына ілмекті, яғни біз енді маркерді алып тастаймыз да, маркерден кейінгі ілмектерді де қысқартуға кірісеміз. 2 ілмекті бірге. Енді екінші жағына айланамыз. Бұл жағында біз ортаңғы жағын қысқартпаймыз, тек қана осының алдында жасаған мына ортаңғы ілмектерді, яғни мына жандағы ілмектерді қосып қысқартуды жасаймыз.
Міне мен соңына келдім. Бұл жерде былай теріс ілмек етіп тоқимыз, екі ілмекті қосып, яғни қысқартуды жасаймыз. Сосын екінші жағына айналамыз, оң жағына. Енді қараңыздар, біз осының алдында мына артқы жағында қысқарту жасаған болатынбыз. Енді бұл оң қатарында, яғни оң жағында, енді қысқарту жасамаймыз бұл жерде. Яғни бұл қысқартуды біз әрбір және бір оң ілмекте қысқарттық. Енді теріс ілмекті тоқып келдік. Теріс жағын қысқарту жасаған жоқпыз. Тағы да оң жағын тоққан кезде жасамаймыз. Теріс жағын тоқып келеміз. Солай біз әрбір төртінші қатарда, яғни бір оң қатарды өткізіп барып жасайтын боламыз. Осылай соңына дейін мына жерді қысқарту жасаймыз. Сосын теріс жағын айналып келеміз де, қайтадан оң жағына келген кезде сіздермен жолығамын. Міне мен оң жағына келдім. Енді қараңыздар, мынау қысқартуды жасадық. Енді міне артқы жағында қысқарту жасаймыз. Ол үшін мына ілмекті айландырып аламыз. Яғни бұл жерде біз артқы қабырғасынан екі ілмекті бірге тоқимыз. Яғни мына жанындағы ілмектерді қысқартқан кезде әрбір қатарда жасай береміз. Яғни оң жағынан, теріс жағынан. Ал мына артқы жағын, яғни ортаңғы қысқартуды әрбір төртінші қатарда ғана қысқартатын боламыз. Яғни міне оң жағын тоқып келдік, бір қысқарту жасадық, одан теріс жағын тоқимыз, тағы да оң жағын тоқимыз, одан қайтадан теріс жағын тоқып келген кезде бірақ қысқарту жасайтын боламыз. Олай болса қазір соңына дейін тоқиық, соңына 3 ілмек қалғанға шейін. Сосын тағы бір рет көрсетемін, ары қарай өздеріңіз өз беттеріңізбен тоқитын боласыздар. Мына жерде 3 ілмек қалды. Енді мына ілмекті айландырамыз, мына ілмекті де айландырамыз. Себебі бізге алдыңғы қабырғасынан тоқу қажет болады. Алдыңғы қабырғасынан 2 ілмекті қысқарттық, одан кейінгі мынау жанындағы ілмекті қысқартамыз. Енді барлығы түсінікті деп ойлаймын. Міне мынау бізде ортаңғы жақтың қысқартуы, мынау екі жақ жағының қысқартуы. Енді ары қарай осылай әрбір төртінші қатарда ортасын қысқартып отырамыз, ал жанын әрбір оң жағында және теріс жағында қысқартып, мына жанындағы ілмектер аяқталғанша барлығын тоқып шығамыз. Сосын ең соңында мында артқы жағындағы ілмектер ғана қалады. Мына жанындағы ілмектер біткен кезде сіздермен қайта жолығатын боламыз. Міне мен барлық ілмектерді қысқарттым. Сонда менде ең соңында ортаңғы ілмектен 11 ілмек қалды. Енді бізге ары қарай мына арадан екі жақ жанынан ілмектерді теріп алу керек. Ол үшін мына ортадағы ілмектерді басқа бізге тізіп аламыз да, мына жіпті осылай қиып тастаймыз. Ілмектерді мен міне тізіп алдым. Енді бізге мына арадан қайтадан ілмектер теру қажет болады. Мынау бізде міне оң жағы, осы арадан бастап, ең шетінен бастап, қазір ілмектер теруге кірісеміз. Жібімізді аламыз. Біраз ұшынан қалдырамыз жіп. Енді ең шетінен бастап ілмектерді теріп бастаймыз. Мына арада бізде кулиска тоқылған, сол себепті соның ең шетінен алатын боламыз. Мына арада қараңыздар, міне мұнда ілмек тұр, бір жол. Сол ілмектердің шетінен теріп алу қажет. Ары қарай бізде мынандай шеткі ілмектер, сол шеткі ілмектерден теретін боламыз. Шеткі ілмектердің екеуінің де астынан аламыз. Міне бұл шеткі ілмектерді тереміз. Біреуінің астынан аламыз, екіншісінен екі ілмек теретін боламыз.
Одан кейін келесінен астынан аламыз, екі өрімнің астынан да. Ал одан кейінгіден артқы қабырғасынан бір ілмек және алдыңғы қабырғасынан бір ілмек тереміз. Осылай мына араға дейін қас ілмектерді тереміз. Сосын сіздермен жолығатын боламын. Ілмектерді теріп келген кезде мына артқы жағында бізде мына жерде резинка өзі тоқылып тұр. Сол себепті осы өрнекке түсуіміз қажет. Сол үшін мынараны қараймыз. Қараңыздар, мына жерде біз қысқартқанда 3 оң ілмек қатарынан тұр. Яғни мында қазір мен біріншісін теріс, екіншісін мында біріншісін оң, одан теріс, оң, солай тоқуым керек. Өйткені мына резинка жалғасатын болса. Сол үшін бізде мына ілмектерді санаймыз. Яғни мында егерде мен оң тоқысам, мына соңғы ілмегі менде теріс болу керек. Мына арадан барлық ілмектерді санаймыз. Яғни оң теріс деп мына араға келтіреміз. Сосын менде мына оң ілмек деп тоқимын, а мына келесін теріс ілмек етіп тоқимын. Ары қарай өрнек бойынша резинканы тоқимыз. Міне, енді ары қарай ілмегімізді тере береміз жалғастырып. Жалғастырып терген кезде сол резинканы бізде шығатындай ету керек. Яғни мына жерде біріншісімен оң ілмекпен бастасам, ең соңғысы оң ілмекпен аяқталатын. Яғни шеткі ілмектің алдында оң ілмекпен аяқталатындай болу қажет. Міне мен барлық ілмектерді теріп алдым. Қараңыздар, мына жағына 29 ілмек, мына жағынан 29 ілмек терілді. Ортасында менде 11 ілмек болған. Сонда жалпы менде 69 ілмек шықты. Енді ары қарай резинкамызды тоқимыз. Ол үшін бірінші ілмекті аламыз, одан кейінгі ілмекті теріс ілмек етіп тоқимыз. Яғни мына бізде теріс жағы, сондықтан мына жағында оң ілмек болу керек. Ары қарай оң, теріс, оң. Осылай біз бүкіл қатарды тоқып шығамыз. Шамамен бір 3-4 қатар тоқимын, өйткені өте үлкен резинка болғанын қаламаймын. Жай ғана бізге бұл шетін обвязка ретінде, яғни әдемілік ретінде кішкене 3-4 қатар тоқысақ бізге жеткілікті. Осылай енді қатарды соңына дейін тоқимыз. Қатарды соңына дейін тоқыдым. Менде қатардың соңында міне оң ілмек болып келді. Енді ары қарай осыны айтқан сияқты 3-4 қатар резинкамен тоқып шығамыз. Оны әркім өз бетінше тоқысын. Міне мен 3 қатар тоқыдым. Енді созылмалы резинканы жапқан кезде созылмалы болу үшін қалай жабатынды көрсетемін. Қараңыздар, бірінші ілмекті аламыз. Одан кейінгі ілмек бізде оң ілмек болып тұрғандықтан, оған ілмекті жіпті іліп алғанда осылай ішкі жағына аламыз. Оң ілмекті тоқимыз. Жаңағы іліп алған жіпіміз соның үстінен өткіземіз. Және осының алдындағы бірінші ілмекті соның үстінен өткізетін боламыз. Келесі бізде теріс ілмек, жіпті осылай іліп аламыз. Оң ілмек, осылай біз бүкіл ілмектерді жауып шығамыз.
Міне біздің ilmekтеріміз осындай болып жабылды. Бұл жабылуы яғни былай созылмалы болу үшін, егер де ондай созылмалы қажет жоқ десеңіздер, кәдімгідей ilmekтерді жаба берсеңіздер. Міне біздің чепчигіміз негізі осындай болып шықты. Мен мұнда шнурды мына кулисканың ішіне тағатын болдым. Ол кулисканы тоқуы менің каналымда бар. Мына жерге қазір шетіне шығады. Соған басып, қалай тоқу керегін көрсеңіздер болады. Сол кулисканы алып, мұнда мен тағатын боламын. Міне мен шнурды тоқып, оны өткізіп қойдым. Қараңыздар. Міне осы жерінен осылай қарай өткіздім де, екінші жағынан да дәл солай. Бұл шнурдың бұл жерде өткізгені, өйткені кішкентай балалар болса, кішкене мынаны тартуға да болады. Бүйтіп. Сонда мына арасы біраз жиналады. Егер де сіздерге мынандай шепчик тоққан ұнаған болса, және менің тоқыма бұйымдарым ұнаса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Қандай да бір сұрақ туындап жатса, комментарийге қалдырыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беретін боламын. Олай болса, сіздермен болған аяулым, келесі жүздескенше сау болыңыздар.